Қостанай қаласы қоқысқа көмілуде. Тұрмыстық қалдықтарды тасымалдаумен айналысатын тазалық 2012 компаниясы өз міндетін дұрыс атқара алмай отыр. Ашуға мінген қала әкімі оның басшысына тез арада қоқысты шығаруды талап етті. Егер айтқанын орындамаса, компания директорын қылмыстық жауапкершілікке тартып, облыс орталығында төтенше жағдай жарияламақшы. Өңірдегі тілшіміз Гүлнұр Мұратқызы толықтырсын. Іші сырты түгілі жан-жағына дейін қоқысқа толған контейнерлер аптап ыстықта сасып, қаланың санитарлық эпидемиологиялық ахуалына кері әсерін тигізіп жатыр. Мұның бәріне тұрмыстық қалдықтың уақытылы шығарылмауы себеп. Қала басшылығы тазалық 2012 компаниясына жыл басынан бері ескерту жасағаннан қажыған сыңайлы. Енді сөзден іске көшеміз деп шүйлікті. Тұрғындардың денсаулығына зиян келтіргені үшін қылмыстық жауапкершілікке тарту жолдарында ойластырмақшы. Вас предупредят об уголовной ответственности, и мы, соответственно, создадим штаб по чрезвычайным ситуациям, объявим там ЧС, если нужно будет, и, соответственно, примем все меры с этим вытекающие. Задача же не стоит, Александр Петрович, забрать у вас предприятие так. Задача стоит, чтобы оно правильно работало. Вы меня понимаете правильно, да? Кәсіпорын басшысы қаланы қалдыққа көмілуінің бірнеше себебін атап өтті. Бастысы маман тапшылығы, тарифтің төмендігі, сондай-ақ облыс орталығында 269 мың адам тіркеуде тұр. Ал қоқыс шығаруға 220 мыңы келісім шарт жасаған. Қалған 59 мың адамның тұрмыстық қалдықтарын тегін әкетіп, шығынға баттық дейді. У меня действительно на сегодняшний день, я уже неоднократно говорил, что у меня на сегодняшний день дефицит водителей 15 человек. Это которых нужно взять, сегодня принять в один день. У меня на сегодняшний день в нашем предприятии работает 12 водителей-пенсионеров, которые могут в любую минуту по состоянию здоровья или нежелания работать. Қала басшылығы компанияның мәселелерін шешуге қолдан келгенше бәрін жасадық дейді. Жеңілдетілген несие арқылы 3 техника мен 500 контейнер сатып алуға көмек берген. Қоқысын тегін таситып жүрген 29 мың адамның тізімін беріп, келісім шартқа отырғызу арқылы компания табысын молайтқан. Сол қосымша қаржыға жүргізушілердің еңбек ақысын көтеріп, жоғары жалақыға мамандар тартса болар еді дейді шенділер. Но, к сожалению, какой-то эффект сдвига не произошло со стороны ТАЗЛК. Мы теперь начали штрафовать их, подключать полицию, то есть отрабатываем те площадки, которые мусора много. Бүгінде компанияны 4 рет әкімшілік жауапкершілікке тартып, 738 мың теңге айыппұл салған. Жалпы жергілікті билік сөзін өткізе алмай отырған осы кәсіпорын 2018 жылға дейін мемлекеттік коммуналдық мекемеде болған. Кәсіпорында әкімдік 6 жыл бұрын тазалық 2012 жауапкершілік шектеулі серіктестігіне 10 жылда сатып алу құқығы мен сенімгерлік басқаруға беріпті. Алдағы күндері қала қоқыстан тазаланбаса, қала әкімі компанияға өзінің сенімгерлік өкілін тағайындамақшы. Гүлнұр Мұратқызы, Ғабиден Жоқышев, Атамекен Бизнес, Қостанай.